арселлор миттал теміртау компаниясына қарасты өндіріс орнында пештің төбесі құлап бес адамды басып қалды олардың арасынан біреу ғана тірі күйінде табылған өндірісте істен шыққан термикалық пешті бұзу жұмыстары жүрген екен зәулім пештің кірпіштерін аршу кезінде оның төбесі опырылып түскен үйіндінің астында компанияның өндіріс орындарында жөндеу және құрылыс жұмыстарын жүргізетін фирманың 5 жұмысшысы қалған оның төртеуі сол жерде тіл тартпай кетіпті аман қалған 28 жастағы азамат ауруханаға жеткізілген оның жағдайы ауыр дейді дәрігерлер бас сүйегі сынған қазір оқиға орнында арнайы комиссия жұмыс істеп жатыр бұдан өзге ақпарат әзірге айтылмады